Сәлем, достар! Бұл Қазақша приколдар арнасы. Біз қазір Майнкрафт бета версия мектеп картасын ойнап отырмыз. Мыналарды алып алайық. Бізге керек болып қалады. Бізде құмаралар бар. Оларды мында қоя салайық. Лақтыра салайық. Бізге бутылка керек жоқ. Мынаны алайық. О, тауық. Тропический рыб. Бұл қандай сусын? Иә. О. Міне. Видео түсіріп отыр. Видео Майнкрафтта. Тыныштап отыру керек ол үшін. Достар, осымен мынаған кіретін боламыз қазір. Мынадан біреуін алып алайық. Достар, ұнаса лайк басып, комментарий жазып, каналға тіркеліп кетеміз. Достар, егер осы видео сендерге ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетеміз. Бізге... О, кнопка. Қараңдар қайда түскенімізді. Бұл кітапхана екен. Кітап қараңдар. Книга. Қазір осы затты таба алайық. Достар, егер осы видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетеміз. Қазірге бізде не бар қояйық. Есік бітеліп тұр. Табу керек. О, кнопка. Достар, қараңдар. Бұл компьютер лабораториясы екен. Рычаг алып алайық. Бізге керек. Міне. Сурет таба алайық. Мынаның артында бірдеңе жасырынып тұруы мүмкін. Артында ештеңе жоқ екен. Достар, ё-моё, достар, мынаны қараңдар. Бұл жақта мен әзірге ештеңе көріп тұрған жоқпын. Достар, осымен видео аяқталды. Қош, сау болыңыздар.